Армысыздар, аса қадірменді көрермен қауым, Қазспорт арнасында эксклюзивті сұхбат. Қазақстан Барысы 2022 жеңімпазы қызылордалық Мақсат Исағабыл. Мақсат, алтын уақытыңызды бөліп, біздің сұхбатымызға келіскеніңізге сізге барша көрермен атынан және жанкүйерлеріңіз атынан алғысымызды білдіреміз. Шаршаған жоқсыз ба? Енді шынын айтқанда, шаршамадым десем өтірік айтқандай боламын. Енді қанша шаршасам да, неге жеңіске жетіп қолымды көтерген сәтте барлық шаршаған, барлық өткен қиында жаттығуларды барлығы ұмытылып, неге қуанышта шек жоқ. Қай белдесу қиын болды? Барлық белдесуім қиын болды. Өйткені бұл жердегі 36 ақтық айқасқа шыққан палуандар, әр облыстан екі іріктеліп шыққан әр палуандар осы Қазақстан Барысы болам деген ниетпен келген және де Қазақстан Барысы болуға лайық палуандар барлығы да. Мінекей бүгін менің бағым мен бабым қатар келіп, мінекей мен жеңіске жетіп тұрмын. Аллаға шүкір. Барыс болуды арманда қалғанша жыл болды. Енді осы Қазақстан Барысы жобасы басталғаннан бері осы қалайда мен Қазақстан Барысы болсам екен деген ішкі ниет арман болды. Және де осы арманыма жету үшін аянбай еңбек еттім. Бұл тек қана 5 минуттық қана белдесу ғана емес, теледидардың артынан көрген. Бұл қаншама жылғы еңбек деп айтсам болады. Мінекей еңбек ақталды деп ойлаймын. Мінекей қаншама жылғы арманыма жеттім, Аллаға шүкір. Әлі де бұл тек бастамасы деп қана айта аламын. Келесі жылғы Қазақстан барыстарында да жеңімпаз атанам деген ниеттемін. Бейбіт секілді 3 мәрте жеңіске жетемін деген ойдасың? Енді 3 мәрте деп енді алдымды болжап айтқым келмейді. Енді бұйыртса алдағы барыстарда да жеңіске жетемін деген ниеттемін. Қымбатты қызылордалықтар, бұған дейін Сыр елінен Ұлан Нұрысқұл, Еламан Ерғалиев, міне бұл жолы сіздердің Мақсат Исағабылдарыңыз ол енді Сыр елінің төл тумасы деп айтуға болады. Алғаш қазақ күресін әліппесін үйренген сәттен бастап еске ала кетсек, бапкеріңіз Болат Кенеев сізді Нұрым екеуіңізді қатар баптады, Бозгілемдегі белдесулер тәсілдерін үйретті. Сол сәтті еске алайықшы, күреске деген қызығушылық неден басталды өзі? Менің туған ағам бар. Сол туған ағам сол мектепте оқып жүріп, күреске барып жүретін. Сол ағама еліктедім. Сосын еліктегеннен кейін мен әкеме айттым, сондай менің күрескім келеді, күреске қатысқым келеді. Алла қаласа қазақ елінің туын көкке көтергім келеді. Сіздердің мақтаныштарыңыз, сіздердің ғана емес, елдің мақтанышы болғым келеді деп сондай ниетімді білдіргеннен кейін әкем менің жаттықтырушым Кенеев Болатбек жақсылық ұлына апарып табыстап, сол жаттықтырушы екеумізге көптеген үміт артып, әкем де анам отбасым сондай үміт артты. Мінекей солай спорт жолы солай басталды. Енді спорт жолы бірде жеңіспен бірде жеңілістен тұрады. Сол сәттерде күрестен қол үзіп спортпен қоштасу кездеріңіз болды ма? Жоқ, ондай ешқандай ниетте болған жоқ, ондай ауыздан сөзді шыққан жоқ. Қалай да болса алдыға қойған мақсатыма жетсем екен деген ой болды, мақсат болды алдыма қойған. Жаңа сол Қазақстан барысында жол болмай жүрді. Сіз үшін қай белдесу өте өкінішті еді? Қай белдесуде ұтайын деп тұрған жерде ұтылып қалған кезіңіз болып еді? Қай барыста, қай жылғы барыста? Енді мен 2017 жылдан бері осы Қазақстан барысында жобасына қатысып келе жатырмын. Енді сол 2017 жылдан бері ширек финалдарда бір жылы Шымкент Ержан ағамызға жол бердім. Жаңағы одан кейінгі жылы Әбдіразақ Руслан ағамызға жол беріп, мінекей есе жіберген болатын, қателіктер жіберіп. Енді сондай мықты ағаларымыздан мінекей Айбек Нұғымаров, Бейбіт Ыстыбаев, осы Қазақстан барысының бірнеше дүркін жеңімпаздары сол ағаларымыздан
оқу жаттығу жиындарында болсын, былай кездескен кезде болсын, барынша осы қалай отыруға болады деген сияқты тәжірибелерді жіберген, ақыл кеңестерін тыңдап неке солай. Жаңа ақыл кеңестің дәрежесі ағаларыңның қайсын, қай әдісін бойыңа сіңірдің, қай әдісін ары қарай жетілдіріп әкеттің? Енді әр палуанның өз әдісі болады. Мен оң жамбасқа келетін. Иә, мен өзім солақаймын. Сол өзімнің жаттықтырушым бастап күреске барып, осы ең бірінші спортқа күреске барған сәтте, мінекі жаңағы Болат Кенеп жаттықтырушым қойған әдістер, сол әдістерді осы күнге дейін шыңдап, мінекі осы Қазақстан барысы, жаңағы осы бүгінгі жарыста сол әдістердің жемісін көрдік десем болады. Қай кезде өз-өзіңе сенімділік пайда болды? Мен осы Қазақстан барысына шығар сәтте менің анам айтқан болатын, балам мен түсімде екі ауызды мылтық көрдім. Мылтықты жайдан жай түске берілмейді. Сен Алла қаласа, бұйыртса, сен жеңіске жетесің деп сондай әке-шешемнің батасын алып, елдің батасын алып, солай келгеннен кейін сол үйден шыққан сәтте айтқан болатын, мен сіздерге бәрі жақсы болса, алтын тайтаяқ пен алтын белбеуді алып келем деген мінекі бұйыртты, қуаныштымын. Бәсекелестік арасында енді қай белдесуге, қай әді қарсыласқа финалда күтеуін деп ойлап едіңіз басында, жеребе тартылған сәтте? Енді жеребе тартылған сәтте, енді бұл жерге келгеннен кейін жеребе, соқыр жеребе тартылады. Кіммен түсетінің белгісіз, сондықтан 36 палуанның да 36-сына да дайын болдым. Кіммен шықсам да мен тек жеңіске жетем деген ниет болды. Сондай ниетпен жеңіске жеттік. Мұхит екеуіңіз Бозкілемде нешінші мәрте кездесіп тұрсыздар? Мен осыған дейін 3-4 мәрте белдестік. Бұған дейін мен Мұхит ағамыздан, Мұхит ағамызды жеңбегенмін. Неге бүгін бірінші мәрте жеңіске жеттім. Енді Мұхит ағамызда барлық белдескен қарсыластарым барлығы мықты, тәжірибелі, сондай сен тұр мен атайын деген палуандар. Қандай көп шыққан әдіс тәсілдерің көп шықты осы белдесуде? Қандай жасаған әдіс тәсілдер? Сол жамбас әдісі өзімнің көп жасайтын ақтық айқаста да мінекі Жарылқап Нұрдәулет балуанмен сол жамбас әдісі шықты. Нұрдәулеттің финалдағы салмағы сенен ауыр енді, сезіліп тұрды ма? Иә, мен Нұрдәулеттен біршама салмақ аз салмағым. Әрине ол білінет, күшпен болсын, салмақпен болсын ол білінет. Енді әр палуанның өз әдісі бар, қулығы бар. Енді барынша сол, енді салмақты ешқандай мені ойламай күрестік. Енді артыңнан еріп келе жатқан інілерің, ізбасарларың бар. Соларға да айтар енді, қазақ күресінде қандай да бір әдіс тәсілдерді өзінше жетілдіруге бола ма? Қандай да бір ерекше дайындыққа жұмыстарын жүргізуге бола ма енді осын? Басқа дзюдо, самбо мен салыстырған деді. Әрине, бұл қазақ күресінің әдістерінің де өз ерекшеліктері бар. Сол әдістерді енді артымнан келе жатқан барлық жастар болсын, жасөспірім палуандарға айтарым, тек енді аянбай еңбек етіп сол әдістерді барынша көп қайталап, сондай енді тек еңбектеніп төзімділік керек деп ойлаймын. Биыл енді белдесу ережелеріне өзгерістер енді, бүг әдісін алып тасталды. Осы қаншалықты сенің күресіңе пайдасын тигізді? Бәлкім бүгті қалдыра беру мүмкін, күрес жанданды ма? Енді күрес жанданды деп толық айта аламын. Өйткені өздеріңіз көрдіңіздер, өткен жылғы Қазақстан барыстарында бүг әдісі болды. Енді бүг әдісі алынып тастағаннан кейін палуандар ашық белдеседі бір-бірімен.
Şabulga çıkıp. Şabulga korkpay şakalat. Жаңағыдай лақтыру әдістері көп болады. Мінекі өздеріңіз көрдіңіздер, жаңағы қызықты белдесу бүк болған белдесуден көрі бүгінгі мінекі бүксіз өткен белдесулер қызықты болды деп ойлаймын. Төрешілер тарапынан ешқандай ағаттық болған жоқ па? Жоқ, ешқандай. Бұл Қазақстан барысында болсын, қазақ күресінде енді барлық төрешілер жоғарғы деңгейде. Және де төрешілер болсын, қазақ күрес ассоциациясы көптеген жұмыстар атқарып жатыр. Төрешілермен де, палуандармен де барлық осы қазақ күресінің дамуы үшін қазақ күресі ассоциациясы көп еңбек етіп жатыр. Жалпы енді былай қарап тұрсақ, жаңа егер де финалда қоян қолтыққа барған сәтте қалай болатын еді, қалай өрбейтін еді? Енді қандай тактикада бір дайындадыңдар ма финалға дейін? Иә, мен. Өйткені сіздерде аз уақыт болды ғой, 3-ші орын өтпей қалды. Иә, иә. Жартылай, жартылай финалдан кейін Ақтығайғас көп демалатын уақыт болған жоқ. Бірден Ақтығайғас басталды. Енді жаттықтырушым да, өзім де енді Нұрдәулет белдесуден әлем чемпионы белбеу күресінен. Сондықтан Нұрдәулет белдесуді өте жақсы меңгерген. Сондықтан жаттықтырушым да шығарда тек белдесуге барма деген. Сондай өзімде жаңағы настрой деп айтады ғой. Өзімде сондай белдесуге бармай. Иә, соған өз-өзімді дайындап. Енді қалай болғанда да белдесуге бармай жеңіске жету керек деп ойладым. Лақтырған ауыр болған жоқ па? Енді жоқ, оңай қиын болған жоқ. Ғалымжан екеуіңде де кішкене белдесуде төрешілер араласты ортаға, қарады. Сол сәтте сен ұтылып қалдың деп ойладың ба, жоқ ұтқаныңа сенімді болдың ба? Мен енді бірінші болып әдісті бастап, бірінші болып Ғалымжанның аяғын шалды. Аяғын шалып, Ғалымжанның денесін кілемге тигізгеннен кейін мен өзіме сенімді болдым. Енді төрешілер де қайталап бейне таспаны қайталап көріп, оң шешімін шығарып, солай Ақтығайғасқа шықтым. Бүгінгі атмосфера өзге басқа жылдардан өзгешелік болды ма биыл? Мына былайша айтқанда жаңа Қазақстандағы жаңа Қазақстан барысы ғой. Иә, бұл енді Қазақстан барысы жылдан жылға қызықты болып келе жатыр. Енді бұл Қазақстан барысы жылдағы Қазақстан барыстарында Қазақстан барыстарынан жақсы болды десем болады. Өйткені өткен жылы бізде енді елімізде карантиндік шаралар болды. Көрерменсіз өткен болатын өткен Қазақстан барысы. Сол өткен жылы бір іштей бір көрермендерсіз, бір қызықсыз болып, қанша дегенмен енді көрерменнің ыстық ықыласымен белдескенге не жетсін. Сондай өткен жылы көрерменсіз болған болатын. Биыл мінекей барлық көрермендермен, барлық жанкүйерлердің ыстық ықыласымен өте жоғары деңгейде өтті десем болады. Қаншалықты енді сұрамай кетуге болмайды, ол енді бүкіл барша көрермендерді де қызықтырады, өзің секілді спортшыларды да қызықтырады. Енді мынау сияқы, қомақты сияқы, осыны қалай жүзеге асырасың, не болмаса осы қомақты сияқы сені қызықтырды ма белдесуге? Менде ең бірінші қомақты қаржылай сыйлық қызықтырған жоқ деп айта аламын. Өйткені мен Сыр өңірінің намысын қорғап келіп осы жерде осы Қазақстан барысына қаншама жылдар бойы осы келіп Сыр өңірінің үмітін ақтай алмай қалған ішкі өкінішті қалайда осы жерде осы алтын белбеумен тай тұяқталып елге деген абыройды әкелсем деген ниет болды ең бірінші. Енді қомақты қаржы одан кейінгі мәселе деп ойлаймын. Өйткені қаржы ол бірде бар бірде жоқ нәрсе. Сондықтан қаржылай сыйлық ондай қатты не болған жоқ. Бірінші орында болған жоқ дейсің ғой? Иә, бірінші орында болған жоқ деп айтсам болады.
тек ең бастысы белді кеді. Иә, тек ең бастысы осы тарихта қалып Қазақстан барысы жеңімпаз атанып болса, тайтақты ұстап жеңіс тұғырынан көрінсем деген арман болатын. Неке жеттім. Саған көп жағдайда бапкерлердің арасында Нұрымнан басқа кіммен жақсы араласасың? Жаңа Бозгілемде кім саған ақыл кеңестерін қосымша айтып отыр? Кімнің ақыл кеңесін ести алдың? Енді бұл жеңіске жетуіме тек жалғыз өзімнің күшім емес. Бұл жеңісіме барлық Сыр өңірінің Қызылорда облысы әкімдігінің, Қызылорда облысы мәдениет және спорт басқармасының осы олимпиадалық емес спорт мектебінің және де осы барша менің жаттықтырушым, барша осы жанкүйерлердің, осы үйдегі әке шешемнің дұғасының көптеген септігі деп ойлаймын. Барлығына рахмет айтқым келеді. Бұл тек бастамасы, алда да әлі талай жеңіске жетеміз деген ниеттемін. Сен енді былтыр үздіктердің үздігі турнирінде қатыстың, Қазақстан чемпионатында, одан басқа да дзюдо, самбо күресінің барлығынан күресіп жүрсің. Қаншалықты осы саған кедергісін келді, қазіргі пайдасын тигізді ма, жоқ кедергісін келтірді ма? Жоқ, бұл самбо күресі болсын, дзюдо күресі болсын, қазақ күресі болсын, бір-біріне ешқандай ол кедергі әкелмейді. Әкелгенде жоқ. Енді қазір Қазақстан қазақ күресінің Қазақстан Республикасының ұлттық құрамасындамын. Осы енді ешқандай ол кедергі емес. Және де ол самбо күресі болсын, дзюдо күресі болсын, бір-біріне ұқсас келеді. Енді әр күрестің енді қанша дегенмен өз ерекшеліктері бар ғой. Қазақ күресінің де өз ерекшелігімен жоғары тұрады. Енді негізгі осы Қазақстан барысының ең алғашқы саты қадамы ол алтын белбеу сірелінде өткен турнирлардан басталған болатын. Қазіргі таңда міне 5000-ға жуық бүкіл жергілікті жерлердің барлығында іріктеулер өтіп осындай күнге жетіп отыр. Жалпы сірелінде қазақ күреске деген қазіргі көзқарас қандай? Жаңа айтып өттім ғой, барша Сыр өңіріне алғысымды айтамын деп. Қазақ күресіне Сыр өңірінде көптеген жұмыстар жасалып жатыр. Жоғары деңгейде деп айта аламын қазақ күресінің. Өзімнің жаңағы жаттықтырушым Болат Кенеев жаттықтырушым, осы Қызылорда облысының аға жаттықтырушысы қазақ күресінің. Аянбай еңбек етіп жатыр. Қазақ күресінің деңгейі Сыр өңірінде жоғары деп айта аламын. Енді болашақта мақсат Исағабылов келер жылы 2023 жылғы Қазақстан барысына қатыса ма, басқа да алда Қазақстан чемпионаттары бар мысалы үшін қазақ күресінен? Иә, қазақ күресінен қандай да болсын жарыстардан ешқандай бас тартпаймын. Қазақ күресінен қандай жарыс болсын, Қазақстан чемпионаты бар, алда да әлем кубоктары бар, жоспарланып отырған осы қазақ күрес ассоциациясының жоспарлап отқан көптеген жарыстар бар, сол жарыстардың барлығына алдағы уақытта сол жарыстарға дайындаламын. Биыл демалмаймын дейсің ғой, былайша айтқанда? Жоқ, демалмаймын, демалатын уақыт өзі келеді деп ойлаймын. Сен тура жаңа төреші қолын көтергенде қандай көңіл күйде болдың, не ойладың? Енді ол қуаныш сезімді сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Енді шынын айтқанда түсім сияқты болып, енді қанша жылғы арман, қанша жылғы ниет, қанша жылғы еңбек, енді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Өте қатты қуанышты сезімде болдым. Енді біздің барша көрерменге айтар бір ауыз пікіріңіз, артынан келе жатқан інілеріңізге қандай ақ тілегіңізді жолдасаңыз, сонымен бүгінгі бағдарламамызды аяқтасақ. Енді барлық осы қазақ еліне, барлық жанкүйерлеріме, барлық осы жерлестерім, ағаларым, апаларым, осы барша маған жанашыр жандардың барлығына алғысымды айтқым келеді. Енді артында өсіп келе жатқан көптеген осы Сыр өңірінде өсіп келе жатқан палуандар, інілерім бар. Барлығына тек сәттілік тілеймін. Тек Сыр өңірі емес, осы қазақ елінің өсіп келе жатқан барша
жастарына, жасөспүрүм палвандарга тек сәттілік. Алла қаласа, осындай тек қуанышты, жеңісті күндеріміз көп болсын деген келет. Еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын, тәуелсіздігіміз тұғырлы мәңгі болсын деген келет. Алғысымыз шексіз. Қымбатты көрермендер, сіздер Қазспорт арнасынан Қазақстан барысы 2022 жеңімпазы Мақсат Исағабыловтың эксклюзивті сұхбатын тыңдадыңыздар. Келесі жолыққанша аман сау болыңыздар ағайын. Қазспорт әр шаңырақта қосулы болсын.